Найман Мұстафина. Сізді де көретінің бар екен ау. Сіз мен іздедіңіз бе? Әрине. Іздегеніме бірнеше апта болды. Алды мен сізді қылмыскерлерден аман құтылуыңызбен құттықтаймын. Рахмет. Бұл шын болған жағдай ма, жоқ әлде әкеңіздің бір қитұрқы әрекеті ме? Шын болған жағдай. Солай ма? Сіз олардан қалай қашып кеттіңіз? Сіз осы сұрақтарды қою үшін келдіңіз бе? Ол үшін ғана емес. Дәл қазір мені осы мәселе алаңдады. Тағы бір сұрағым бар. Не себепті отбасыңыз да сіз де тиесілі органдарға хабарласып арыз жазбадыңыздар? Білмеймін. Оны әкемнен сұраңыз. Әрине сұраймын. Тергеу ісі үшін маңызды ақпаратты газет бетінен білгеніме мен ренжулімін. Мұны дәлелдерді жасыру дейді. Ағай, түсінесіз бе? Мен еш нәрсе білмеймін. Сұрақтарыңыз болса, әкеме қойып көріңіз. Сонымен сіз әлгі адамдардан қалай қашып құтылдым дейсіз? Олардың көңілі басқа нәрсеге ауғанда мен кетіп қалдым. Рас па? Иә. Ай, не деген бос білмей бе өздері. Адамды ұрлап кетуге ақылдары жетеді, ал оны жақсылап қамауға жетпейді. Не деген ақымақ еді. Ал айтыңызшы, сізді олар қай жерде ұстап отырды? Білмеймін. Қалай? Қай жерден қашып кеткеніңізді білмейсіз бе? Менің есімде жоқ. Меніңше сіз өтірік айтып отырсыз. Сізді ешкім ұрлаған жоқ. Және де еш жерден қашып кеткен жоқсыз, айман. Онда не болып жатыр? Берен Тайырұлы, сіздің жоқтығыңызды пайдаланып, біз біраз әңгімелесіп алдық. Не жайында сөйлестіңіздер? Айманды бір адамдардың ұрлап кеткені туралы. Негіз бұл қызық жағдай екен. Қаскүнемдер қылмысқа куә болған адамды ұрлап кетеді. Ал сіз мұны бізге хабарлаған да жоқсыз. Қажет деп санамадым. Оның үстіне бұл қауіпті ғой. Қызымды ұрлаған адамдар полицияға хабарлайтын болсам, оны да өлтіреміз деп қойды. Жақсы. Бірақ қызыңыз олардан қашып кетті ғой. Неге хабарламадыңыз? Оның керегі не? Қызым аман есен қайтып келді. Сіздер тек кәуір алып не қылам? Демек қылмыс жасалды ғой. Ол қылмыскерлерді тауып алып, ешкімге зиянын тимейтіндей етуіміз керек. Кешіріңіздер, Берен Тайырұлы сіздерді қабылдап үлгермейтін сияқты. 15 минуттан кейін бір акционермен кездесуі бар. Мен тез кіремін де шығамын. Я, Берен Тайырұлы. Қазір. Керемет ханым, қабылдау бөлмесіне көз қырыңызды сала салыңызшы, жарай ма? Айман екенің таныс екенімді білмеппін. Ол ұзақ әңгіме апа. Ол туралы маған неге айтпағансың? Өткенде есіме алғым келмейді. Айман екеніңе ұрысып қалып бердіңдер? Ұрысқанда жоқпыз, досты емеспіз. Әншейін араласпай кеттік болды. Не үшін? Әкесі үшін. Қане, дәл осы жерде нақтырақ. Апа, неге қазбала бересіз? Бірде сізге айтып едім ғой, тіпті Берен екеуміз қарым-қатынасымызды үзе жаздағанбыз. Сосын? Сол кезде Айманның кесірінен араздаса жаздадық. Біле білсеңіз, мен полицияға сене білмеймін. Мұндай мәселелерді мен өзімнің қауіпсіздік қызметіме ғана сеніп тапсыра аламын. Бірақ бұл құқық қорғау органдарының құзырындағы мәселе ғой. Сіздің бұл әрекетіңіз заң бұзушылық. Қылмысты жасырып және тергеу ісіне кедергі келтіру. Қалауыңыз білсін. Бірақ бұған менің адвокатым не дейді? Көрейік. Әділет, сіздің басқа шаруаңыз жоқ па? Түсінесіз ғой. Менің жұмыстарым көп. Сіз маған ескертусіз келдіңіз. Маған Айман керек. Бұл кісі ауыр қылмысқа куә болған адам. Адвокатсыз сөйлесе алмайсыз. Берен Тайырұлы, бұл керек. Бір-екі сұрақ қойсам болды. Сіз қоятын сұрақтарыңызды қойдыңыз ғой. Кешіресіз. Жұмыстарым көп. Мен сөзімді аяқтап болған жоқпын, Берен Тайырұлы. Мен аяқтадым. Олай болса, ресми түрде шақырту жібергеніңізді күтіңіз. Жақсы. Отыр,
Сендерді мұнда кім кіргізді? Әлия ма? Иә. Мына кісіні бір жерден көргем. Полиция қызметкері емес пе? Полиция қызметкері? Жәре, жалғастыра бер. Сен жаңа Айманның Берен екеуіңді араздастыра жазағанын туралы айтып жатқансың. Апа, бұның сізге қажеті не? Бір жерге керек болып қалады деймін. Сіздің қажетіңізге жарай қоймас. Бұл баяғыда болған жағдай бірнеше жыл бұрын. Тіпті жақсы. Жалғастыр. Қысқасы Айман мен құрбым болған. Нақтырақ айтсақ, бір топта оқығанбыз. Тоқта. Сен оны шетелде оқиды деп едің ғой. Австрияда. Ол соңғы 4 жыл ғана Австрияда оқыды. Ал Англиядағы колледжді бітірген соң ол Қазақстандағы университетке түскен. Яғни Айман Мұстафина сенің курстасың, құрбың болды. Жақын құрбы болдық дей алмайын, бірақ бір кездері араласып жүргенбіз. Жарайды, олмаңыз демес. Жалғастыр. Бірде мен олардың үйіне қонаққа бардым. Сол кезде әкесімен таныстым. Сол кезде екен ғой, басын айналдырып жүрген. Апа, мен оның басын айналдырғам жоқ. Ол өзі қырындады. Гауһар тасты, әшекей, сағат сияқты сыйлықтар жасады. Содан кейін менің оқуымның ақысын төлеп бермек болды. Қысығын. Айман екеуміздің үстімізден түскенше араласып жүрдік. Ол қалай болды? Менің туған күнімде караокеге барғанбыз. Сол кезде көріп қойды. Мен барлығын айттым. Сізден еш нәрсе жасырып отырған жоқпын. Айман, сені ұрлаған жайында сұрап тұрған жоқпын. Алматыда не істеп жүрдің? Соны білгім келеді. Оны да айттым ғой. Оны маған емес. Шешең айттым. Сонда Алматыға қатысты не жайлы білгіңіз келеді? Алдымен Алматыда кімді-кімде тұрдың? Бір таныс құрбымның үйінде. Таныс құрбымның аты бар ма? Несібелі. Я, құрбымның аты Несібелі. Қайдағы Несібелі? Австрияға бармай тұрып, біз бірге оқығанбыз. Несібелі? Балаларына мұндай ат қоятындар әлде бар екен ау. Айман, Алматыда пәтеріміздің бар екенін білесің. Сөйте тұра, үй жоқ біреулер сияқты, Несібелінің үйінде тұрасың. Бұны қалай түсіндіресің? Енді мен өзіміздің пәтерде тұрсам, мені оп оңай тауып алады деп қорықтым. Иә, міне, осылай жасырынбақ ойлағанының кесірінен полиция сені кісі өлтірді деп күдіктеніп отыр. Мен ешкімді өлтірген жоқ. Оны маған емес, тергеушіге айт. Айтпақшы, кейін тағы сұраса дәл осылай жауап бер. Әлгі адамдар жасаған қылмыстарының куәгер ретінде ұстап алып, өлтіріп тастай ма деп қорықтым де. Өзі де солай болды. Қызым, маған басқа ешнәрсе айтқың келмей ме? Мысалы, жаңа құрбың жайында. Қандай құрбым? Шолпан деген қызды айтамын. Шолпан? Айман естіп қойғасын естеді. Не істеуші? Екеуміз қатты ренжісіп қалдық. Сосын ол бәрін шешесіне айтып берді, бірақ Берен Айман өтірік айтады деп мойындамады. Үйдегілердің бәрі ұрысып тынды. Бірақ жайна Беренге сеніп қалды. Ал Айман болса, қатты ренжіп, ата әжесінің үйіне кетіп қалды. Сол кезде Берен оны көзінің алдына жүре бермесін деп Австрияға жіберді. Бар болған осы. Қалай естімей қаған ба? Сіз ол кезде Талдықорғанда болғансыз. Уф, әбден мазан алды ғой. Берен Тайырұлы, Алия орнында жоқ. Бұл кім? Сен не? Менің дауысымды танымайтын болғансың ба? Қабылдау бөлмесінде не істеп отырсыз? Не істеуші едім? Қабылдауыңызға кіргелі отырмын. Әлгі бизнес жоба туралы сөйлессем деген. Фитнес орталығы жайлы. Бүгін ол туралы сөйлесе алмаймын, уақытым жоқ. Кейін келіңіз. Бүгін кел деген өзің емес пе? 3 минуттан кейін жиналыс басталады.
Әлия қайда жүр өзі? Кофе әкелем деп кеткен, әлі келген жоқ. Түсінікті. Келсе маған хабарлассын. Бүгін уақытым жоқ дейді. Әрине, жанында қыз отырса. Бастық мен іздедім. Иә, кофе әкелуге кетті дедім. Ой, рахмет, тамаша. Кеттік. Үйге барғасын сөйлесеміз. Сонша уақыт қайда жүрсің әлі? Кешіріңіз, Берен Тайырұлы. Біздің қабаттағы кулер бұзылып қалды. Бакты ауыстырды. Су қайнағанша күтуге тура келді. Кофе ішіп отыратын уақыт жоқ. Жинасқа кеттім. Айтпақшы, мен жоқта кабинетке ешкімді кіргізуші болмады. Түсінікті ме? Түсінікті. Сіздің қызыңыз болған соң кіргізіп едім. Тәртіп бәріне ортақ. Айман да басқалар сияқты қатарда қызметкер. Бір жолға кешірем. Кулерді ауыстырыңдар. Иә, айттым. Неменеге жетіп келдің? Киімді ауыстырсаңшы барып. Шолпан хабарласқан жоқ па? Жоқ. Шолпан хабарласқан жоқ. Тым болмаса, хабарлама жазбай ма? Әке шеше мұайымдайды деп ойламайды екен. Мүмкін оның да телефон өшіп қалған болар. Қаншама күн өтті. Сол телефонды қуаттап алатын уақыт болды ғой. Жоқ, несібелі. Олай емес. Мұнда бір гәп бар. Шолпанға бірдеңе болып қалмаса екен. Ол мені уайымдамаңдар, іздемеңдер деп хат жазып кетті емес пе? Сол хатты оқыған соң жүрегім орнына түскендей болды. Кеңес, мені қорқытпашы. Сені қорқытып тұрғаным жоқ, апасы. Өзім уайымдап жүрмін. Ильяс, әлгі Айдар деген досын тауып алу керек. Бір білсе, сол бірдеңе білетін шығарды, деп еді. Ал егер де екеуі бірге кеткен болса ше? Онда туыстарымен сөйлесу керек. Ешкімге ескертпестен түн ортасында кетіп қалуға болмайды ғой. Жарас шығар. Жарты сағат сайын хабарласып, сендерді сұраумен болды. Бізде бәрі жақсы деп айтты. Алло, Жарас? Кім екен? Тұтқаны қоя сал. Шатасып кеткен шығар. Немесе біреу ойнап тұр. Десі маған, мен сөйлесейін. Алло. Неге үндемейсіз? Сізге не керек? Айтсаңызшы. Немене? Хабарласып алып, үндемей тұрғанда ұрысып бекен. Алло. Шолпан, бұл сенсің бе? Алло, қызым, бұл сен бе? Бірдеңе деші. Шолпан, жаным, біз сені жақсы көреміз. Неге жылап тұрсың? Шолпан, неге? Айт, біз сені сағындық. Енді ұрыспаймыз, уәде береміз. Шолпан, Шолпан, біз сені алаңдаумен жүрміз. Біз сені... Уайымдаймыз, Шолпан. Қызым, бұл сен болсаң, бірдеңе де
деп айтшы. Мен деп айтшы. Апа. Апа, мен деп бәрі жақсы. Мен сіздерді сағынып кеттім. Уайымдамаңыздар. Біраз уақыттан кейін мен келемін үйге. Аллаға шүкір. Аллаға шүкір, аман екенсің ғой. Қызым, қазір сен қайдасың? Ақшаң бар ма? Керек болса салып жіберейік. Тұтқан тастай сал. Айман? Саған не болды? Жоқ, еш нәрсе. Үзіліп кеткен шығар? Үзіліп кеткен шығар. Телефон тез қой. Қайтадан хабарласуым мүмкін. Ең бастысы, қызымыз аман сау екен. Аллаға шүкір. Аман болса екен деп, Құдайдан жалбарынып тілеп едім. Бірақ, неге жылап тұр? Білмеймін. Мүмкін ақшасын жоғалтып алған шығар. Әлде тағы бірдеңе болды ма? Бізді ұрсат деп қорқып тұрған болар. Дұрыс айтасың. Ұрсат деп хабарласпаған ғой. Біле білсең, осыған сен кінәлісің. Мен бе? Менің қандай кінәм бар? Телефонға. Бұл кім? Енді мұнда телефон шалушы болма деп айғайлағаның не? Айғайлағанда телефон шалушы болма дегенде шоқпын. Тек біреу бұзықтық жасап тұрма деді. Бұзықтық? Қызыңды шоршытып жібердім. Енді қашан хабарласам? Хабарласам. Қайда кетеді дейсің? Алло, Шолпан, тыңдап тұрым. Алло, апа, мен ғой Жарас. Жарас, сен екенсің ғой. Не боп қалды? Ілияс пен әкем келді ме? Келді ғой, келді. Бар айтарым осы ма? Жалайлар қалай? Аман сау ма? Бәрі жақсы, кешке сөйлесесің, көріскенше. Апа, тұра тұрыңызшы. Әкеммен сөйлесең деп ем. Кешке сөйлесесің, кешке. Телефонды босатшы. Ешқандай жаңалық жоқ. Берем бізге ақша берген жоқ. Қашан береді? Асыққаныш. Асыққан шайтаныңыз. Өзі келгенше күте тұрайын. Мен сонда не істеуім керек? Қол қусырып отыра берем бе? Онда тұрған не бар? Күте тұрайын. Қанша күтуге болады? Бәріне өтірік айт. Ісім қашан әшкере болар екен деп жалтақтаумен жүру оңай ғой дейсің ба? Құрбан сапай. Бұл үйде Береннен басқа сізді ешкім де танымайды. Менің де қорқатыным сол Берен ғой. Береннен басқа кімнен қорқады дейсің? Құрбан сапай. Берен бәрібір сізді есіне түсіре алмай. 25 жыл деген аз уақыт емес пе? Аз көбін қайдам. Өзі менен күдіктеніп те жүреді. Орайы келсе сөйлеп қалғысы келеді. Тамақты дұрыс жасамадың, шаңды дұрыс сүрпедің деп. Бұл өзі ұсақ түйекке араласа беретін адам. Менен құтылудың амалын іздейді де жүреді. Сол үшін әйелімен де ұрысып қалды. Қойыңызшы. Ұрысып қалды дейсіз бе? Неге? Мен жайнаға ұнайым ғой. Екеуміз құрбылардай болып кеттік. Ауыл менен үйінен бірдемен ұрлап кетеді деп күдіктенеді. Ол банкир ғой. Олардың бәрі сондай. Шық бермес, шық айбай. Жоқ, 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 Бекжан. Ол маған ақшаға бола тиісіп жүрген жоқ. Ол бірдемеге күдіктенеді. Бірақ неге күдіктенетінін өзі де түсінбейді. Бірде маған осы сіздің жүзіңіз маған таныс қой дейді. Сіз не дедіңіз? Үйткені кезінде сенің әйеліңді босандырғанмын, ақымақ дедім.
Сәлем. Не жаңалық? Сәлематсызбам. Жаңалық көп. Бірақ әлгі құжаттар кеңсенің сейфінде жоқ екен. Тұра тұр. Сонда не? Ашалдың ба? Иә, кодын біліп алдым. Ұлының туған күні 14.03.96. Сейфте не бар екен? Алтындар, сағат, содан кейін бізге қажет жоқ құжаттар. Соған сенімдісің бе? Иә, екі рет қарап шықтым. Ал үйдегі сейф жайлы не деп едің? Беренің досымен құжаттар жайлы айтып жатқан әңгімесін естіп қалдым. Сол құжаттардың бізге қатысы бар екенін қайдан білдің? Енді шетелдік азаматқа қатысты папка деп өзіңіз айтпадыңыз ба? Иә, содан. Иә, ана кісі Беренге папканы қайда сақтайсыз деп сұрағанын естідім. Берен кеңседе сақтаймын деді. Одан кейін ана кісі ондай құжаттарды кеңседе сақтауға болмайтынын айтты. Беренге сенім жоқ. Сол құжаттар үйінде болу керек. Бүгінен қалдырма, тексеріп көр. Жарайды. Бір мәселе бар. Беренің ұлы Айдар менен күдіктеніп жүрген сияқты. Мұныңыз қалай? Неге олай еттіңіз? Бекжан, мен қартайсам қартайған шығармын. Бірақ әлі ақыл есім дұрыс. Мені кім деп жүрсің өзің? Демек айтқан жоқсыз ғой? Әрине айтқан жоқпын. Жүрегім тоқтап қаласыздады ғой. Сіз мені өйтіп қорқытпаңызшы. Мен үшін жайына жауап берді. Бұл мүмкін емес екен, менің басқа қаладан келгенімді айтты. Жақсы. Егер ол тағы да осындай сұрақтар қоятын болса, білмеймін деңіз. Қақпанға түсіп қалып жүрмек. Мен ол үйді әлі қанша тұруым керек? Ол үйдің несін ұнамайды сізге? Жағдайыңыз жасалған, рахаттанып тұра беріңіз. Біреудің үйін жинап, тамағын пісіріп жүру ұнайды ғой деймісің? Бекжан, сен маған көп ақша берем дегенсің. Ақыры малай ғып қойдым. Несі бар? Зейнет ақыңызға қарап отырған жоқсыз. Жап-жақсы ақша тауып жатырсыз. Ашуландырма мені. Қалшын. Қалшын қалам қасапай. Бәрі де болады. Уәде беремін. Ақшаңызды аласыз. Сонда не деп күдіктенеді? Келген күннен бастап кімсің, қайдан келдің деп сұрақ қоятын, бірақ қазір ол сұрақтарын қоймайды. Өзінше маған сеніп қалған сияқты, бірақ маған бұл ұнамайды. Сен неге олай ойлайсың? Себебі ол менің Шолпан екенімді біледі. Қайдан біледі? Біріншіден, есімде ме? Асқар мен Байтас үшеулерің оны қуып жете алмадыңдар ғой, сол кезде мені көрген. Ал екіншіден, мен жайлы Айман айтқан сияқты. Өзі айтты ма? Айманның айтқаны анық, себебі бильярдта жүргенімізде сен екенсің ғой деп айтқан. Айдардың сен ешкімге айтпағанына қарағанда өзінің ойы да бар отырсыз. Демек біздің уақытымыз бар. Папканы тездетіп табу керек. Қайдан табам? Әкешең жайында еске түсірмей қой. Қайдан табам дейді ғой. Артығын өзің ала бер, шайыңа. Берен неге ақша бергісі келмейді? Сен одан көп сұрадың ба? Ол менің айтқандарыма сенің кіремей жүр. Әліптің артын бағып отыр. Онда өткенін еске салу керек. Шетінеп кеткен баласын растайтын анықтаманы көрсет. Әлі уақыты келген жоқ. Біз оны шошытып алуымыз мүмкін. Шошытып аламыз дейді. Сен немене балық аулап жүрсің ба? Анықтаманы көрсетті, ақшаны берсең бер, әйтпесе әйеліңе барып айтамыз деп. Қалам қасапай, егер ол біздің ойымызды түсініп қойса, әйеліне, қайнатасына бәрін өз айтады. Оның бізге қажеті жоқ. Біз ақшаны Хасастан сұраймыз. Хасастан дейді? Сонда қанша? Екеумізге жетерлік. Оның берген ақшасы бізге 10 шақты жылға жетеді. Қалам қасапай, мен кетейін, сізде мұнда отыра бермеңіз.
2 минуттан кейін шығасыз. Білем, білем, айттым ғой. Сосын маған қайта-қайта телефон соға бермеңізші. Жаңалық болса өзім хабарлас. Сау болыңыз. Қалай болушы еді? Әкеңнің сеніміне кіріп ал, жақын дос бол, барын біл. Құжаттарын қайда екен өз айтып беретін болсын. Олай істей алмайым, қанағат. Ол ұзақ уақытты талап етеді ғой. Қайдасы қалыз? Әлгі бап күні таппай, еш қайда бармайсын. Бірақ Айдардың бір ойы бар деп өзіңіз айтпадыңыз ба? Ерте ме кеш пе олар барлығын білетін болады. Айдар үшін ойымдан ба? Керек біз ауызын жабамыз. Барлығының аузын осылай жауып жүресіз бе? Онсызды. Айман бір түрлі боп кетіпті деп барлық айтып жүр. Ал сен өтен адамдармен сөйлесе берме. Қалай сөйлеспеймін? Бүгін мысалы Тамаша деген қызбен кездестім. Тамаша деген кім тағы? Білмеймін. Қасында бір Керемет деген әйел бар. Сіз оларды танисыз ба не? Тамаша тағы келсе, достасы ба? Не үшін? Көп сұрақ қойма. Достасы бал дедім ба, достасы бал. Сосын әлгі папкіні іздей бер. Жарайды. Кет шығар. Акселерлер әбден шаршатып бітті. Шалшауқаның барын шетінен елеткі жіберсе ғой. Айман қайда? Кетіп қалған сияқты. Қайда? Білмеймін, сен кабинетіңе келгенінде шығып бара жатқан. Қызық. Мен оны осында күттемін. Телефон өшіп тұр. Әлия, Айман тапшы. Банкте болу керек. Жай жүр ме? Әлде шаруа мен бе? Кімді айтасың? Қызыңды айтам. Айманды көрмегелі қай заман? А, иә. Сенесің бе? Отбасылық кәсіпке бет бұрғансың айда. Шешесінің жолын құлмақшы. Жайнан айтасың ба? Не, мен саған айтпап бе? Жайна жұмысқа шыққысы келеді. Жоқ, айтқан жоқсың. Үйде отырып жалықтым дейді. Тіпті сол үшін үй қызметшісін жалдадым. Құрық бөткір. Кімді айтасың? Үй қызметшісің бе? Ас дайындағанын көрсең ғой. Тура бір әскерлерге дайындағандай. Қазаны тасып, иісі бүкіл үйді алып кетеді. Қай ауылдан келгенін қайдам? Жалақысы 200 мың. Жақсы үй қызметшісі қашанда қымбат тұрады. Ей, жақсы болса бір жөн ғой. Сырымтай, бір жақсылық жасайсың ба? Әрине, не істеу керек? Айманды өзімнің қоластын ұршы. Ақырып банктың жұмысын араласқысы келеді екен. Бәрін өзің көрсін. Қуана қуана алам, беге. Зәріш, көзілдірің өрдің ғой. Таппай жұм. Үздемеген жәріп жоқ. Өзің қой тартпаға салып қой деген. Ай, иә, дұрыс. Ай, мен де бір ал жиған шалмын ғой. Қайда жиналдың? Банкке барам, беремен сөйлесейін деп. Тамақ ішіп отырғанда сөйлесіңдер. Ұмытып қалдың ба? Бүгін немерелеріміз қонаққа келеді ғой. Немерелерің келетін есімде. Мен жұмыс туралы сөйлесейін деп. Тағы да ұрысуға барам де. Солай болды мүмкін. Мына құжаттармен танысып алып беріп, сұрақтарым көбейіп барады. Бұған тоқтау салу керек. Майдан, сонымен ренжіспей ақ қойсаң қайтеді. Біріншіден қан қысымын көтеріп кетеді. Ал екіншіден Жайна екеуі енді тіл табыса бастағанда немерелеріміз де келді. Ештеңе демей ақ қойшы. Ешкіммен жанжалдаспақ ойым жоқ. Бұл тек жұмысқа деген салғырттық па? Әлде әдейі істелген қаскөйлік әрекет пе деп сұрақ төтесінен қоямын. Қалай болғанда да өз бизнесіне қаскөйлік жасау мүмкін емес. Бұл істің алға басуына ол да мүдделі ғой. Майдан. Бұнда бұл салғырттық болды. Тек бұдан ештеңе өзгермейді.
Қыздар! Үйдесіңдер ме? Япа! Әлің қайды? Әлің құрбысымен ойнауға кетті. Тамақ ішесіз бе? Дастархан жай бер. Айтпақшы, Айманға хабарластың ба? Уф, апа, сізге айттым ғой. Меніңше мұның қажеті жоқ деп. Мұның бекер. Одан не пайда? Әкесімен көңілдес болғанды оп-оңай ұмыта салады деп ойлайсыз ба? Қызым, арада біраз жылдар өтті. Айман болса есейіп қалды. Оның үстіне білем өзі қиындаған дейсің, мұнда тұрған не бар? Сонда Жайна оған ештеңе айтқан жоқ деп ойлайсыз ба? Ай, олардың қарым қатынастары біздікі сияқты емес. Сондықтан Жайна қызына әкесінің жеңіл жүрістері туралы айтпауы мүмкін. Сонда жеңіл жүріс деп мен қарым қатынасын айтып отырсыз ба? Енді сендердің қарым қатынастарыңды не деп атауым керек? Өзің ғой бұның бәрін өзгертпей жүрген. Болды. Бұл әңгімені доғарайықшы. Ал Айман екеумізге тіл табысудың не қажеті бар? Енді олардың отбасына біз жақын болуымыз керек. Біріншіден Айман шешесіне ықпал айта алады ғой. Екіншіден олардың үйінде қандай жаңалық болып жатқандар өздерінің аузынан естігені жақсы емес пе? Ал сіздің Жайнамен құрбы болып жүргендеріңіз жетпей ме? Біздің достығымыз қаншаға дейін созылады дейсің. Бүгін ертең сені менің қызым екенін біліп қойғаннан кейін қарым қатынасымыз үзіледі. Сондықтан басқа да жолдарын қарастыруымыз керек. Ілияс, көмектескің келмей ме? Жарас, Ілиясқа тиіспе. Бүгін демалуына болады. Иә, Ілияс жігіттік жасады. Апаң екеуміз жарты жылда алатын зейнетақыны бір тәуліктің ішінде тапты. Ол әлі ақша тапқан жоқ, көлік сатылмады ғой. Көлік сатылып кеткен. Қазір бір сағаттай алып кетеді. Бір сағаттан кейін дейді? Кеш батты емес пе? Кеш батса не болды? Сонда оны қайда бар білесің дейсіңдер? Біле білсең, қалада түнімен істейтін нотариуста бар. Оны тіркеуден шығарып, қайта тіркеу керек емес пе? Сенім хат жазып берем, аржан өздері тындырады. Айдар Мұстафин деген кім? Онда шаруам болмасын. Барда дастархан дайында. Жарас, Ілиястың бізге қарағанда ойы жүйрік. Оны мойындауымыз керек, балам. Иә, әке. Оны жоқ шығармаймын. Бұрын қандай өмесер болса, дәл қазір де сондай. Жарас, мұның дұрыс емес. Ілияс бүгін үлкен іс тындырды. Балам, бекер саған сенбеппіз. Рахмет, апа. Ал сен барда аурухана тегін жұмысыңа кірісің. Әй, Ілияс. Әке, өзі ғой бірінші бастаған. Сен қайда кетіп қалғансың? Кабинетінде күтіп отыр деген. Сіз келмеген соң серуендеп қайтайын деген. Содан үйге бірақ кел. Иә, кеңседе отырғым келмеді. Сенің банк жұмысына деген қызығушылығың тез басылып қалды ғой. Айтпақшы, ертең банкке келетін ойың бар ма? Иә, ондай жоспарым бар. Олай болса келісіп алайық. Айман, бұдан былай бір жаққа баратұғын болсаң маған ескертесің. Түсіндің бе? Әлгі сені ұрлаған қылмыскерлердің бостандықта жүргенін ұмытпаған шығарсың. Түсіндім, әке. Иә. А, тағы сұрайын дегенім. Телефоныңа не болған? Қанша қоңырау шалдың? Өшіп тұр.
Айтайын деп ұмытып кетіппін. Телефонымның нөмірін ауыстырғам. Сізге хабарламамен жіберемін. Сөйте ғой. Біз әлгі әңгімемізді аяқтаған жоқпыз. Нені айтасыз? Сенің Шолпан деген құрбың жайлы. Әттен арамызда Шолпанда болғанда ғой. Есіл. Жетер енді. Айтпақша, ол қашан келем деді, қашан келетін айтқан жоқ. Жақын арада деді ол. Тіпті қайда кеткенін айтпадым? Ол ештен айтқан жоқ, тек жылаумен болды. Жақын арада бірақ келем деді. Қызық, неге жылады екен? Түу, жарас, не деген мазасызсың. Ол әкемден қорқады. Ол менен қорқан жоқ. Мұны қайдан шығарыңдар? Әкесінен қорқты деп жүрген сен бе? Мен Шолпанға, қызым қорқпа, үйге қайт, біз саған ұрыспаймыз деп. Айтпақша, қоңыраудың дыбысы ұзақ болды ма ба? Ұзақ болса, басқа қаладан немесе шетелден деген сөз. Ал қысқа болса, осы Алматының маңында. Ілияс, соған мән берді ғой деймісің. Ол күтпеген жерден хабарласын. Мен тіпті еріккен біреулер телефон соғып тұрма деп ойлап қалдым. Мына қоңырау ше, жақын маңнан хабарласып тұр ма? Бұл ұялы телефон. Ақымақ. Көлік алатын адамдар шығар. Алло? Е, мен. А, я көлік дайын тұр, алып кетсеңіздер болады. Қазір шығам. Е, адам шошытып жүрді ма? Ол кім? Қуанбай қой, Шолпан емес. Көлікті сатып аламын деген адам ба? Басқа кім болушы еді? Қай Шолпанды айтасыз? Айман, сен Алматыда дәмханалардың бірінде танысқан қызды айтып тұрмын. Танысқан қыз? Қандай дәмхананы айтасыз? Ол кездесу сенің есіңде қалуы тиіс еді. Неге? Сен өтірік істеп тұрсың ғой, содай ма? Менің барлық жерде өз адамдарым бар екенін білесің ғой. Мен сізден қорқа бастадым. Ол қыз сенің есіңде қалуы керек еді. Ол қалай айтсам екен? Ол өте әдемі қыз. Әдемі? Негізі Алматыда әдемі қыздар көп. Жоқ, ол саған ұқсайды. Шашында сенікіндей, бет әлпеті де саған келеді. Түк түсінсем бермасын. Сіз нені айтып тұрсыз? Ол қыз саған біреуді есіңе түсіруі тиіс еді. Сонда кімді? Қысқасы, Айман. Сен Алматыда Шолпан деген қызбен танысқан жоқсың ғой? Ойланып көрейін. Шолпан. Шолпан. Жоқ, танысқан жоқпын. Бірақ аттарымыз ұқсайды екен. Айман, Шолпан. Жақсы. Бұл әңгімені осы жерден доғарайық. Таныспасаң таныспаған шығарсың. Айтпақшы, сені атаң мен әжең күтіп отыр. Айдар мен анаң да жиналып дайын отыр.